Шынымен ба? Я. Представляете, ғал мені мүлден қызғанбайды екен. Оны қайдан шығардың? Ресторанға шық бар жатқан кезде бұлай болды. Ғалым. Алло. Маған еш нәрсе айтпайсың ба? Мусор төгіп саш. Қайда бара жатсың деп сұрамайсың ба? Қайда бара жатсың? Ресторанға жігіттермен кездесуге. Жарайды, онда мусорды мен өзім төге салам. Қыздар, мен сендерге айттым ғой, еркектердің барлығы бірдей деп. Декор, сен уайымдама. Менің адвокат досым бар. Сотты жеңеміз. Үш бала сенде қалса, үйде сенде қалады. Уайымдама. Назым, ты как всегда из мухи слона делаешь? Қойсайшы ондайынды? Запрошь? Сен күйге шықпағансың, сенде опыт жоқ. Тыңда просто, үйрет, все. Опыта и не надо, чтобы дать реальный совет. Короче, вам нужно обратно зажечь ваш факел любви. Факел любви. Ты же моя. Он должен тебя заревновать, причем сильно. Да? Да. Тоже вариант. Короче, теперь моя проблема. Сендердің көмектерің керек ма? А, Зәуре, менде ақша жоқ. Кеше кредит, баланы садигін бәрін төлеп тастағанбыз. Ой, менде де ақшам бітіп қалды. Мен сіздерден ақша сұрап тұрмын ба? А, Зәуре, білесің ба, біз үйге өзі үш баламен әрең сыйып отырмыз. Біздікіне қонбай қоясың ба, ренжімесең? Сен не айтасың? Бізде де ана қонақтар келіп, немес. Да, подружки называются. Сендер маған вообще көмектесе алмайды екенсіңдер ғой. Үйде ақша да керек емес. Мен просто бүгін осы жерде жігіттермен кездесем, соны айтайын дегем. Ол несі проблема алып тұрсын? Уайымда ма? Не айту керектің, үйретейім, өзім таңдайым. Вот именно. Сендер вообще араласпандаш. Вообще. Қалайсың? Өзім шешем. Ну и ладно. Назым, маған 4-тен 5-ке дейін бір столик бронировать етіп қою керек. 4 сағатқа? Я? Сонда неше өмен кездесес? Ну, пока 4 кандидатура боп тұр. Олар мен қайдан танысы жүрсін? Интернетте. Бір сайт знакомства тіркелген бой, сөйтем ожақта басы осы жігіттер көп екен. Зәуре, қай бір ден дұрыс адам отырады ғой дейсің сол жерде? Одни отброски общества, понимаешь? Дұрыс, өте дұрыс айты. Если что, я тоже там сижу, да? Ой, не ғой, мен кеттім онда үйге барып, ғалым екеуміздің арамыздағы факел любвиді зажигать етем. Сич. Кейт қалмай, я? Давайте пока. Надек? А че сенде проблема жоқ па не? Менде жоқ. Бірақ біреуге проблема создавать етем. Да. Не завидую ему. Жанды сенің ойлағандай.
сен еркек емес екенсің. Ойбай, не алды? Клиентке тапсырыс неше минутта дайын болады деді? Бес. Қанша өтті? Он. Бара берейін бе? Бара бер. Анашым, сізге біреу звондап жатыр. Ах, қазір. Рахмет. Алло? А, Нурик, Калынгалай, сәлем. Сколько лет, сколько зим. Сен осы үйленіп бедің? А, бойдақсың ба? Мә. Я, әрине, кездесейік. Бірден деп жатыр ба? Жоқ, мән берген жоқ. Нурик, саған сәлем айтып жатыр деш. Ғалым. О. Саған Нурик сәлем айтып жатыр. Группаласын. Қай анау? Жәнібеков па? Аха. Оған да сәлем айт. Нурик саған да сәлем айтып жатыр. Ол Нурик не ғой? Таудағы экспедицияға кетіп қалдым деп еді. Не? Тауда сет бар ма екен не? Қайдағы тау? Оны қайдан білесің? Кеше Фейсбукқа салды ғой. Мен Тяньшань таулар экспедициясындамын. Әлі бір ай осында жатам деп. Не деп жатыр? Сен маған не? Сенбейсің ба деш, Динар? Сенемін, назым, сенемін. Ой, жандарым сол. Болды ғой. Екеуің бір-біріне сенсеңдер болды. Құдой, рахмет жаным, рахмет. Назым не, Нурикпен тауға шықып кетпеді? Иә, бірақ Назым бүгін қайтады екен ұжы. Сумен, қайда жұмыс істейсіз? Мен өте элитный адамдармен жұмыс істеймін. Бизнесменсіз ба? Олар мен де жұмыс істеген кезім болған, жасырмайтып қояйын. Түсінікті. Онда меню алып тапсырыс берейік. А, менюдің қажеті жоқ. Мен бұл жерде менюін жатқа білемін. Демек, жиі боласыз қой мұнда. Күнде десем де болады. Сәлеметсіз бе? Не істеп отырсыз? Е, қанша рет айтам, клиенттерге жақындамаңдар деп. Бар. Кешіріңіз. Тоқта. Қыз көрсе, бастар істемей қалады осыларды. Кешіріңіз. Науне осында істей ма? Иә. Жаңа ғана маған бизнесмендер мен жұмыс істеймін деп еді ғой. Ол осы жердегі бизнесмендерге жұмыс жасайды. Обслуживать эти деньги. Слай это соблат нету. Кешіріңіздер. Не тапсырыс бересіздер. Осылайша, менің бірінші кездесуім ойдағыдай болмады. Динара, жан. Ноутбуктың шнурын көрген жоқсың ба? Жоқ. Не жүрін болды, таппай жүрін. Саламатсыз. Саламатсыз ба? Сантек шақырыңыз ба? Жоқ, мен шақырған жоқ. Бәсе, дауысыңыздан бұлай қалып тұр. Маған бір әйел едім қабырлысы бөтті. Динара, сантекшін шақырып бедім? Иә. Не үшін? Түсінесің бе, сен мүлдем уақытың жоқ. Үйде шаруа болса, үйіліп қалды. Сондықтан солай жасадым. Мен түсінем, сен осы үйдің ер азамат ретінде бөтен еркектің жүргенін қаламайсың, қызғанасың. Ой, жоқ, Динара. Қайта дұрыс болды шақырғаның. Әйтпесе, мен қалай қашан жасам деп ойымдап жүрдім. Бұрат, ана резеткімді қатайып тұрш, я? Ой, біздің үйде жұмыс көп әлі сенде. Ой, міне, таптым. Кім салып қойған мынаны бір жерге? Сосын кейін сантең шақыра алдында күйеуіңізбен ақылдасып алыңыз. Қайта күйеуіңіз қызғанбайды екен. Әйтпесе, бұндай жағдайлар бұлай бітпейтін еді. Сосын, 10,000 теңге аванс бере салыңыз, мен жұмысыма кірісе кірейін.
Аха, Зигаш. Болды, Зигаш, кім бәрін жиналмасындар ма? Тоғыздарда? Бол. Бол, как раз оқты, отам, жұмыстан шығамда барамыз бол. Все, не вопрос. Нас несі тағыда. Кешеніш, апай, кешеніш мен. Мен байқында қалдым, апай. Бибігіл, апай? Қалайсы, таңдыңызы? Айдар, сенсің бе? Иман құл, он бір ау. Әне таныдым? Қанша жыл өтті, мә, мен сіз көрем деп ойлап, есіңізді мә, сен адам болсаң, мұрнымды кесіп берейін деп айтшы едіңіз. Апай, рейді. Апайым өте дұрыс айтқан. Сен қолыңнан дым да келмей, тіпті даяшы да бола алмайды кенсік. Байқамай қалдым, мен түшінмен кесін шықпай. Мұна жерді тез реттеп, қонақтардың көзіне көрінбе. Бұл, бұл. Кесіңіз, апай. Көрсеңіз, апай. Сізде бәрі дұрыс па? Мейрамхананың әкімшілігінің атынан сізден кешірім өтінем. Егер де мұна даяшы жігіттің үстінен жалобы жазыңыз келсе, мен сізге әкеп берейін. Әкел оған, жазам. Че там? Қол шықпай жатыр ма? Айтпаш. Көрдің ғой біріншісі қандай жігіт екен? Ай, вообще дело не в нем. А в чем? Как в чем? Сен вообще уме қалай сөйлесесің, сен дұрыс сөйлеспейсің онымен. Енді қалай сөйлесуім керек мен олармен? Сен бар ғой, мынаны ал. Сосын мен саған осы арқылы не айту керектігін айтып отырам. Ой, а может не надо? А надо, Федя, надо. Ал дейм. Сізден тағы да кешірім өтінеміз. Қасы жоқ. Аха. Рахмет. Келіп тұрыңыз. Жақсы, аман болыңыз. Сау болыңыз. Не отыр? Сәлем. Міне, қараңыз. Айдар деген қайда шақырмаған? Айдар! Ассаламу алейкум, ағай. Рахмет саған болам. Жарайсың. Осылай біздің ресторанның статусын көтеріп жүре бер. Болды, ағай. Рахмет. Енді осы қалған орай бір премия болса дейін да, ағай. Мен қолымның өзін ұстап тұрғаным премия емес пе? Әрине, ағай. Жұмыстың, жұмыстың. Жұмыстың, ағай. Жарайсың. Ал. Аға бір нәрсе сұрайын деп едім. Бұл ресторанда Айдар деген еңбекқор бала қызмет жасайтыны қуантады. Осындай даяшылар көп болсын. Сен қайда жұмыс жасайсың? Банк, кредитный отдел. Зәуре, айтпашы фамилияң кім? Дәулетова. Дәулетова? Иә. На, Зәуре, кредитін төлесейш, бір апта просрочка төлесейш. Жігітпен кездесіп отырған кім? Алуын алып, қайтармайтындарың қызық қай. Осек. Сенің кредитің төлейтін менде дым ақша жоқ. Зәуре. Иә? Мен сені сайттан көріп ұнатып қалдым. Мен сезімімді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Қысқасы маған тұрмысқа шығасың ба? Не тұдымы да жақсы, Назым. Запомни мені такой счастливый фартовый, я согласна. Айтпақшы аты кім еді? Аты Мереке. Фамилиясы Жалмұрдин. Жарты жыл болды военкоматтан қашып жүргеніне. Аға, жаңа ғана сөз салдым. Біз үйленеміз. Әскерге бармау үшін бір балаң болу керек. Үлгермеймін ба? Үлгермейсің. Жүре ғой.
мені әскерден күтесің ба? Жоқ, Шан, ренжімеш. Маған срочно күйеуге тию керек. Бұл ғой. Тұршы, Динара. Менің мысығым. Динара, көшінді, жұмыстан. Динара. Әртесе, бір мүйт, қазір. Динара. Мы играем босы и секретаршу. Қайдағы бос, қайдағы секретаршу. Жұмыстан еге, мен олай береді десем, үйінде сары мысық бар екен қой. Тез келдің ғой. Қалым, қалатымды бер жүр. Мынау кімдікі? Мынау кімдікі? Тағы бірет сұрасаңыз сіздікі болады. Негізі, Айдардікі, я. Айдардікі? Я, я. Алло? Бұл кім? А, это девушка Айдара. Айдарчик на работе, а вы кто? Я кто? Сейчас узнаешь. А-а-а! Не! Кешіріңіз. Не болды? Не болды, кел! Айдар қайда, Айдар? Айдар! Бәр, өзім сөйлесем бағым, ренжімеш бәр. Оңбаған, екеуміздің арамызда бәрі бітті. Не болып жатыр мында? Что за Санта-Барбара? Сен кімсің тағы? Мен кіммін? Айдардан сұра кім екенім. Мен айырбастаға мынау екен ғой, а? Мына тебе. Ей, бұл администратор қыз есім дұрыс па, не істеп тұрсың сен? Өз-өзіме кесейші. Бүгінге уже екінші рет жатастым. Знаешь что, бақытты болыңдар. Мынау мен ба? Дүниеде бүкіл еркек құрып кетсе де саған мен жоламаспын. Енді бүкіл еркектер құрып кетсе демек, мен де болмаймын. Вот именно, сен қаласың. Я понял. Блин, алсам көзіне повязканы шешкенде бірақ көрдім ғалымды. Там, оказа, весь его коллектив сидит, работает через видеозвонок. Там нормально станцевала? Какой там я опозорилась? Ну, то, что он тебя прогнал перед коллегами, это уже значит, он тебя эту тревнует. Ай, все равно что-то не то. Что бы я ни делала, все безрезультатно, понимаешь? Да. Ну, в таком случае надо готовиться к худшему. Өздерінде не жаңалық? Мен де чё-то не прёт. День какой-то. Зәуре ана жақта минусқа кіріп жатыр. Ну, давайте вечером зальём горе. Кофе. Мынандай горен заливать ету үшін кофе шығаратын завод керек бізге. Ладно. Ай, Дикош. Бұл кісіге тұрмысқа шықсам, бриллиант, үй, машина дегенді ойламайық қойсам да болады. 6000 болды. Бірақ... Свежі печенье келді бұлдан, атаңызға түске басуға алмайсы ба? О, Зәуре, қалайсың? Жақсы, өзіңіз қалайсыз. Жақсы, рахмет. Ауылдан атан келген ба?
Папа салат салып берем сізге. Әкел, өзім салам, отыра бер. Жарайды. Ал, құрдас, қош кепсін. Осылай сыйластығымыз үзілмесін. Ал, бөп. Жоқ! Олай болмайды. Давлениесі қалай екен сұра. Көтеріп кеткен жоқ бекен. Тамырын ұстап көр. Я серьезно. Қалай құтылам мынадан? 3-4 жыл шыда сосын құтыласың. Аға, ренжімеңізші. Арамыздан ештеңе шықпайды. Осы жерде мен қазір скорый шақырам. Ну, не надо расстраиваться. Вот только не надо меня успокаивать, пожалуйста. А не надо болса, онда бүгінгі келген адамдарының счетын төйле. Кім төлемет? Кім деп ойлайсыз? Атаңыз дедушка. Содан кейін банкир. Эй! Не болды? Сеге? Көңілге қайда? Көңілге қайда? Ай, зауқа, зауқа. А вот мен енді сені түсіндім, неге кредитқа ақша табылмай, маған жылап звандайтын. Жүр осылай, жұрттың бәрінің шотын төйліп. Қара-қарға. Әп нәрді барындасын, жүгі тауызың ең жалымасын. Туф, өзім істейді. Не болды? Артқа қара. Не? Ғалымжан. Ғалымжан? Кім ол? Ғалым дейім ғой, Динараның ғалымы. Мен айттым ғой сендерге, еркектерге сенуге болмайды деп. Вот погодаға еркектерге сенім жоқ. Звонда, Динара. Дикош. Алло, мен саған қазір бірдене айтуым керек. Ты стоишь или сидишь? Жатырмын төсекте. Сен жатпа, жүгір ресторанға, жүгір. Мына жақта ғалым гүлмен келді ғой, романтический ужинға. Ну, он же у меня романтик. Кирси, бірақ сен үйде отырсың, ал ғалым ресторанда отыр. Не? Сол үшін жүгір, бол. Маған айтқан рахметің осы ма? Динара, сен неге дұрыс? Кімнен кездесең деп жүрсің? Қайда, қайда ол? Көрсет маған бұл, көрсеттің мен саған. Динара, сен мен... У нас же дети, как ты мог? Динара, сен мен түсінбеген сияқтысың, мен... Аға, еші маған жайылған дастархан десемші, я? Я, мұнау сағанда... Вообще будет шикарно. Мұнау саған дайындалған дастархан деймін, Динара. Неге онда мен білмейм оны? Ой, мен саған смс жібердім ғой, сообщение. Неге мен оны көрген жоқ? Мен қайдан білейін, Динара, мен таң атқаннан кешке дейін важный проекті бітірейін деп саған көңіл аудармаған үшін сені қуантайын деген, осында саған ұрсын жасайын деп, романтичный болсын деп, Динара. Сен проектіңді көшіріп қойып бердің? Жоқ, ноутбукта тұр. Кешірші мен. Қайта сен кешір мен, Динара. Шынымен де саған көңіл бөлмей кеттім, уақыт бөлмей кеттім. Сен мені қызғандырған сәттеріңді де мен білем. Сол кезде сенің ерің ретінде саған ешқандай қарсылық білдірмегенім үшін. Бір жағынан осы дастархан жайып саған бәрін түсіндіргім келді. Осы дастархан басында әңгімені басын ашып алғым келді. Сол үшін осы дастарханды жайдым.
мен бәрін байқадым. Осы дастарханның басында саған бәрін түсіндіріп, ашып айтайын деген, Динара. Так, еш нәрсеге уайымдамаймыз. Мен 10 семьяны ажырастырып алған. Осы күнге дейін әл біреуі қосылған жоқ, так, Назерге қол қоясыз. Ой, тұратын, мұрауың ғой? Менің таныс адвокатым. Қайдағы адвокат, Назым? Қалай қайдағы? Екеуің ажыраспайсыңдар ма? Не дейді?